Салық заңнамасына енгізілетін түзетулерді 1 наурызға дейін әзірлеу қажет. Үкімет басшысы Асқар Мамин жауапты ведомство мен мемлекеттік орган басшыларына осындай тапсырма берді. Жаңа жылдық 500 мыңға жуық жалдамалы жұмысшыны еңбекпен қамтуға мүмкіндік береді. Сонымен қатар салық міндеттемелерін орындау тәртібін жеңілдетіп, жаңа инвестициялар тартуға жол ашады. Мұның сыртында шағын бизнес нысандарын тексеруге жарияланған 3 жылдық мораторий өз жемісін беруі тиіс. Арнайы салық режимдерін қолданатын шағын және орта бизнес субъектілері табыс салығынан босатылды. Бұл шаралар кәсіпкерлердің 3 жылда шамамен 400 миллиард теңгені өз бизнесін кеңейту мен дамытуға жұмсауына мүмкіндік береді. Мемлекет басшысы үкіметтің кеңейтілген отырысында цифрлық тәсілдерге сүйеніп, салықтық әкімшілікті түбегейлі жұмсарту бойынша ұсыныстар дайындауды тапсырды. Үкімет басшысы салық төлеушілер мен кәсіпкерлерге арналған тегін е-салық азамат және е-салық бизнес мобильді қосымшаларын белсенді дамыту керек дейді. Себебі жаңашылдықтар артық төлемді болдырмау секілді көптеген жеңілдіктерге мүмкіндік береді. Онлайн бақылау касса машиналары мен пост терминалдарды белсенді пайдалану мен оған қатысты жұмыстарды да пысықтау қажет.